қайырлы күн құрметті оқушылар бүгінгі сіздермен қарастыратын тақырып магнит өрісі бүгінгі сабақта магнит өрісін сипаттайтын физикалық шамалармен магнит өрісіндегі тогы бар өткішке әсер ететін ампер күші магнит өрісіндегі қозғалыстағы зарядқа әсер ететін лоренц күшімен және де заттың магниттік қасиеттерімен танысатын боламыз магнит өрісі ол тұрақты магниттің және де тогы бар өткізіштің айналасында пайда болатын өріс яғни тұрақты магниттің айналасында магнит өрісі болады және де тогы бар өткікіштің айналасында немесе қозғалыстағы зарядтың айналасында магнит өрісі пайда болады оны біз келесі тәжірибемен анықтауымызға болады яғни ә, осындай тізбекті жинайтын болсақ яғни бізде батарея мына батарея одан кейін батареяны осындай өткізгіш сымдар арқылы жалғайтын болсақ және де өткізгіштің қасына біз магниттік тілшені орналастырайық сол кезде егер де кілтті қосқан кезде мына кілтті қосқан кезде осы өткізгіш сымдар арқылы ток жүре бастайды солай ма яғни мына қызыл түстегі стрелка ол токтың бағытын көрсетеді яғни токтың бағыты яғни осы өткізгіш арқылы ток жүрген кезде мынау магниттік тілшенің ауытқығанын байқауымызға болады яғни ең алғаш рет осындай тәжірибені этетт анықтаған болатын яғни тогы бар өткізгіштің айналасында магнит өрісі пайда болатын тәжірибемен анықтаған егерде өткізіш арқылы ток жүретін болса оның айналасында майнит өрісі пайда болады және де осы майнит өрісінің әсерінен магниттік тілше ауытқиды яғни тұрақты магниттің айналасында яғни мынау суретте тұрақты магнит көрсетілген иә осы тұрақты магниттің айналасында магнит өрісі болады және де тогы бар өткізгіштің айналасында магнит өрісі болады екен яғни мынау бірінші және екінші суреттерді қарайтын болсақ кілтті қоспаған кезде магниттік тілше тыныштықта тұр ал енді кілтті қосқан кезде майнинттік тілше ауытқыды не үшін өткені өткізгіштен ток өткен кезде оның айналасында манит өрісі пайда болды яғни тогы бар өткіштің айналасында манит өрісі пайда болады ал енді майнинт өрісін сипаттау үшін біз манит өрісінің күш сызықтары деген терминді енгіземіз яғни мынау суретке қарайтын болсаңыздар бізде тұрақты майнинг көрсетілген осы тұрақты майнинттің айналасында майнинт өрісі болады иә яғни мынау бірінші суретте біз егерде аттас полюстерді бір біріне жақындататын болсақ олар тебілетінін көруіміз мүмкін яғни екеуі де мысалы мынау суретті қарайтын болсаңыздар н және с деп жазылған иә н деген ол магниттің солтүстік полюсі ал эс дегеніміз ол магниттің оңтүстік полюсі мына бізде бірінші және мына екінші магнит дейтін болсақ егерде екі бірдей полюстерді жақындататын болсақ яғни аттас полюстерді жақындататын болсақ онда аттас полюстер тебіледі келесі суретте қарайтын болсақ мынау n және n иә яғни екеуі де солтүстік полюс яғни екеуі де солтүстік полюс болғандықтан екеуін де жақындататын болсақ екеуі де тебіледі яғни аттас полюстер тебіледі ал енді мынау үшінші суретте әр аттас полюстер яғни оңтүстік полюс пен солтүстік полюс екеуін жақындататын болсақ олар бір біріне тартылады яғни осыны не үшін олай осыны сипаттау үшін келесідей тәжірибе өткізейік яғни магнит өрісін бағытын анықтайтын тәжірибе егер де ә, парақтың астына тұрақты магнитті орналастырып ә, парақтың үстіне темірдің қырындыларын қоятын болсақ онда келесідей кескін алуға болады яғни бұл магнит өрісінің вектордың бағытын анықтауға көмектеседі яғни мына а суретке қарайтын болсақ а суретте н және s иә екеуі де әраттас полюстер әраттас полюстер тартылады яғни темір қырындыларын парақтың үстіне қойған кезде бізде мынау а суреттегі кескін пайда болады яғни мынау қасындағы суретке қарайтын болсақ бұл жерде майнит өрісінің векторының бағыты солтүстік полюстен оңтүстік полюске қарай бағытталғанын көруімізге болады яғни мынау стрелкаларды қарайтын болсақ яғни мынау солтүстік полюстен басталады және оңтүстік полюске қарай былай бағытталған болады сондықтан да әраттас полюстер тартылады яғни магнит индукция векторының бағыты магнит өрісіне бағдарланған магниттік тілшенің солтүстік ұшының бағытымен сәйкес келеді яғни yani, солтүстік полюстен басталады және оңтүстік полюске аяқталады яғни yani, бұл ә, магнит өрісінің күш сызықтарының бағытын көрсетеді яғни yani, магнит өрісінің күш сызықтарын осылай тәжірибемен анықтауымызға болады яғни yani, бұл әр аттас полюстер болған кезде яғни yani, әр аттас полюстер тартылады өйткені олардың ә, магнит өрісінің күш сызықтары солтүстік полюстен оңтүстік полюске қарай бағыт, бағытталған болғандықтан ал енді аттас полюстер болатын болса аттас полюстер олар тебіледі иә аттас полюстер тебіледі өйткені біз бағанағы парақтың үстіне ә, темір қылындаларын қоятын болсақ және астына магнит қоятын болсақ бізде мына б және с суретіндегі кескін пайда болады яғни с суретте қарайтын болсақ аттас полюстер олар тебіледі деп айттық иә екеуі де с болып тұр иә яғни екеуі де оңтүстік полюс ал мына жерде екеуі де солтүстік полюс болып тұр яғни олар тебіледі өйткені олардың майнит өріс векторларының бағыты мынау астында суретте көрсетілген екеуі де оңтүстік полюс болатын болса онда екеуі де былай ішке қарай бағытталған иә с өзіне қарай бағытталған сондықтан да олар тебіледі ал олар сыртқа қарай бағытталған сыртқа қарай бағытталып тұр иә мына стрелкалар қарайтын болсақ яғни олар да тебіледі яғни аттас полюстер тебіледі ал әр аттас болған кезде мына суретке қарайтын болсақ әраттас полюсте тартылады яғни бұл суретте ә, олардың магнит өрісі векторларының бағыты көрсетілген ал енді магнит өрісі ол құйынды өріс болып табылады құйынды өріс яғни магнит өрісінің сызықтарын басы мен аяғы болмайды олар тұйықталған болады мына суретке қарайтын болсақ бізде жолақ магнит көрсетілген иә жолақ магнит оның екі полюсі яғни N және S н деген ол солтүстік полюс деп айттық ес ол оңтүстік полюс иә сонда магнит өрісінің күш сызықтары солтүстік полюстен басталады да оңтүстік полюске қарай бағытталған болады яғни мынау стрелкаларға қарайтын болсақ мына н солтүстік полюстен шығады және с сол оңтүстік полюске қарай бағытталған болады және былай бағытталған яғни н және с солтүстік полюстен оңтүстік полюске қарай бағытталған олардың басы мен аяғы болмайды олар тұйықталған құйынды өріске жатады магнит өрісі құйынды өріске жатады ал енді жолақ магнитті қарастырдық енді таға тәріздес магнитті қарастыратын болсақ онда оның күш сызықтары яғни парақтың үстіне темір қырындыларын қойып асына магнит қоятын болсақ таға тәріздес магнитті онда біз келестей, суретті алуымызға болады екен яғни бұл таға тәріздес магниттің магнит өрісінің күш сызықтарының бағасын көрсетеді яғни мына жерде қарайтын болсақ N және S яғни солтүстік полюстен оңтүстік полюске қарай бағытталған болады магнит өрісінің күш сызықтары иә немесе магнит иннукция векторының бағыты осылай бағытталған болады ал мына жерде олардың бағыты былай яғни мына суретте көрсетілген ал енді магнит өрісі сызықтарының қасиеттеріне тоқталатын болсақ олар әрқашанда тұйықталған магнит өрісінің қасиеттері олар әрқашанда тұйықталған үзіліссіз олар қиылыспайды өріс көп жерде қалыңырақ болады магнит өрісі мен электр өрісінің қандай айырмашылықтары бар ең бірінші егерде температура жоғарылайтын болса онда магниттің магниттік қасиеті магниттік күш әлсірейді мысалы мынау суретке қарайтын болсақ бізде магнит егер де осы магнитті біз қыздыратын болсақ яғни yani температура артатын болса осы магниттің магниттік күші әлсірейді екен келесі магнит өрісінің электр айырмашылықтарының бірі магнитті сілкігенде магниттік күш әлсірейді екен яғни yani, мына суретке қарайтын болсақ магнитті сілкігенде немесе қатты күшпен соққылаған кезде магниттің күші әлсірейді бұл да магнит өрісінің электр айырмашылықтарының бірі келесі магниттің әрқашан екі полюсі болады деп айттық иә солтүстік полюс және оңтүстік полюс иә мына суретке қарайтын болсаңыздар бізде жолақ магнит яғни N деген ол солтүстік полюс эс ол оңтүстік полюс иә егер де осы магнитті біз екіге бөлетін болсақ былай ортасынан екіге бөлейік сол кезде қайтадан екі полюс пайда болады екен yani, яғни ортасынан бөлген кезде мына қайтадан қарайтын болсақ n және s болып екі полюс пайда болды n және s егер де осы майнттерді тағы да былай ортасынан бөлетін болсақ былай онда тағы да қайтадан екі полюс пайда болады екен бұл да магнит өрісінің электр өрісінен айырмашылықтарының бірі болып табылады ал енді түзу токтың ә, магнит өрісіне тоқталатын болсақ егер де өткізгіштен ток өткен кезде ә, оның айналасында магнит пайда болатынын анықтадық иә яғни эрстет ең алғаш анықтаған болатын егер де осындай түзу өткізгіш бойымен ток жүретін болса оның айналасында магнит пайда болады ол магнит өрісінің бағытын оң бұрғы ережесі немесе оң қол ережесімен анықтауымызға болады екен мынаны суретке қарайтын болсақ бізде ток жоғары қарай бағытталып тұр иә яғни мынау ай мынау стрелка жоғары қарай бағытталып тұр ай деген ол ток күші яғни стрелка жоғары қарай бағытталған ал енді осы токтың манит өрісінің бағытын анықтау үшін біз оң қол ережесін пайдаланамыз егер де ток жоғары қарай бағытталатын болса онда осы токтың бағытын бас бармақтың бағытымен анықтаймыз яғни бізде мына бас бармақ ол токтың бағытын көрсетеді ал мынау төрт саусақ мынау бізде төрт саусақ ол магнит индукция векторының бағытын көрсетеді яғни былай жазып қоюымызға болады мынау бас бармақ бізде бас бармақ ол токтың бағытын анықтайды яғни ай ток дегеніміз ол ай иә токтың бағытын ал мынау жердегі төрт саусақ біздегі мынау төрт саусақ ол магнит индукция векторының бағытын көрсетеді яғни б яғни бізде мынау суретте ток жоғары қарай бағытталып тұр иә сондықтан да біз бас бармағымызды жоғарыға қарай бағыттайтын болсақ онда ол токтың бағытын көрсетеді яғни ток жоғары қарай бағытталып тұр ал манит векторының бағыты мынау астында мына стрелкалармен көрсетілген иә яғни сағат тілінің бағытына қарама қарсы бағытталып тұр немесе осыны біз бұрғы ережесі деп айтуымызға болады оң қол ережесі немесе бұрғы ережесі мына суретке қарайтын болсақ токтың бағыты төмен қарай бағытталып тұр яғни токтың бағыты төмен қарай бағытталған болса онда магнит өрісінің бағыты сағат тілінің бағытымен бағыттас болып тұр яғни ток төмен қарай ай иә мынау суретке қарай мынау ай ток төмен қарай бағытталып тұр ал б магнит векторының бағыты сағат тілінің бағытымен бағыттас ал егерде ток бізге қарай бағытталатын болса онда мынандай нүкте тәріздес болып белгіленеді яғни суретте нүкте тәріздес болады ал егер де ток бізден ары қарай бағытталатын болса онда X болып белгіленеді x яғни егер токтың бағыты бізге қарай болатын болса нүкте тәріздес яғни нүкте болатын болса ол токтың бағыты бізге ал егер мынандай x болатын болса ол токтың бағыты бізден ары қарай деген сөз бізден ары қарай мысалы мына суретке де қарайтын болсақ токтың бағыты жоғары қарап тұр иә мынау бізде өткізгіш мына көк түстегі өткізгіш болатын болса осы өткізгіш бойымен ә, төменнен жоғары қарай ток жүріп жатыр сонда осы токтың бағытын анықтау үшін біз оң қол ережесін қолданамыз иә осы токтың айналасында пайда болатын магнит индукция векторының бағытын анықтау үшін оң қол ережесін қолданамыз яғни yani, токтың бағыты жоғары қарай болғандықтан біз айттық бас бармақ ол токтың бағытын көрсетеді деп айттық солай ма бас бармақ токтың бағытын ал мына жердегі төрт саусақ мына жерде төрт саусақ ол магнит инюкция векторының бағытын көрсетеді б сонда қарайтын болсақ токтың бағыты жоғары қарай болып тұр яғни оң қолымыз дұрыс орналасқан иә ал магнит векторының бағыты мына жерде қызыл түспен көрсетілген иә былай бағытталған яғни былай бағытталып тұр магнит өрісінің векторы яғни мынау төрт саусағымыздың бағыты қалай былай бағытталып тұр ғой дұрыс па яғни бұл магнит өрісінің бағытын көрсетеді ал енді түзу тогы бар өткізгіштің магнит индукциясына тоқталатын болсақ түзу тогы бар өткізгіштің магнит индукциясы келесі өрнекпен анықталады b тең мю нолевой көбейтілген ай бөлінген екі пи р яғни бұл жерде мю нолевой деген ол магнит тұрақтысы болып табылады бұл түзу тогы бар өткізгіштің магнит индукциясы осы өрнекпен анықталады ал енді дөңгелек тоқтың магнит индукциясына тоқталатын болсақ дөңгелек ток онда оны да біз дөңгелек токтың бағытын оң қол ережесімен анықтаймыз бірақ бұл жерде мынау бас бармақ бізде мынау саусақты қарайтын болсақ бас бармақ мынау бас бармақ бұл жерде дөңгелек ток болған кезде бас бармақ мант нкция векторының -түн бағытын көрсетеді ал мына жердегі төрт саусақ төрт саусақ ол токтың бағытын көрсетеді ай яғни yani, мынау қызыл түстегі стрелка ол токтың бағытын көрсетіп тұр yani, яғни қызыл стрелканың бағыты ол төрт саусақтың бағытымен сәйкес келіп тұр солай ма яғни төрт саусақтың бағыты дөңгелек ток болған кезде токтың бағытын сипаттайды ал бас бармақ яғни мына бас бармақтың бағыты магнит инкция векторының бағытымен сәйкес келіп тұр яғни бас бармақ ол магнит инкция векторының бағытын көрсетеді ал төрт саусақ токтың бағытын көрсетеді мысалы мына жерге қарайық бұл жерде токтың бағыты сағат тіліне қарсы бас бармақ жоғары қарай бағытталып тұр яғни магнит индукция векторының бағыты жоғарыға деген сөз яғни дөңгелек токтың магнит өрісінің күш сызықтарының бағытын біз оң қол ережесімен оң қол ережесі немесе бұрғы ережесін пайдаланамыз бұл жерде егер ток сағат тіліне қарсы бағытталған болса яғни мына суретті қарайтын болсақ ток сағат тілінің бағытына қарсы онда магнит индукция векторы жоғары қарай бағытталған болады яғни төрт саусақ бізде токтың бағытын көрсетеді деп айттық солай ма яғни токтың бағытымен мына төрт саусақтың бағыты сәйкес келу керек бізде мынау төрт саусақ ол токтың бағытын көрсетеді токтың бағытын ал мына бас бармақ ол магнит индукция векторының бағытын көрсетеді яғни сағат тіліне қарсы болатын болса онда индукция вектор жоғары қарай бағытталған болады ал енді келесі суретті қарайтын болсақ онда токтың бағыты мына токтың бағыты сағат тілімен бағыттас да болып тұр иә онда оң on қолымызды біз былай төмен қаратамыз яғни токтың бағыты бізде мына төрт саусақтың бағытымен анықталады мына төрт саусақ ол токтың бағытын көрсетеді ал сонда мына бас бармақ ол магнит инукция векторының бағытын көрсетеді б сонда егерде ток сағат тілімен бағыттас болатын болса мына төрт саусақ токтың бағытын көрсетеді ғой ай солай ма сонда төрт саусақтың бағыты мынау токтың бағытымен сәйкес келу керек яғни yani қолымды мен оң қолымды осылай орналастыруым керек токтың yani бағытымен бірдей болу керек бағыты яғни төрт саусақтың бағыты токтың бағытымен бірдей болу керек сол кезде онда мынау бас бармақ төмен қарай бағытталған болады яғни магнит индукция векторы төмен бағытталған деген сөз төмен бағытталған мынау no, жасыл түстегі ол токтың бағытын көрсетіп тұр иә яғни ай бізде төменнен жоғары қарай жүріп жатыр яғни ә, токтың бағытын біз мынау бас бармақтың бағытымен аламыз бұл бізде мына бірінші сурет ол түзу өткізгіш бойымен мына бірінші суретте түзу өткізгіш арқылы өтетін токтың бағыты яғни түзу өткізгіш бойымен ток өткен кезде мына бас бармақ ол токтың бағытын көрсетеді деп айттық дұрыс па ал мына жердегі төрт саусақ магнит индукция векторының бағытын көрсетеді деп айттық яғни бас бармақтың бағыты токтың бағытымен сәйкес келеді былай ал мынау төрт саусақтың бағыты магнит индукция векторының бағытымен сәйкес келеді яғни қолымызды былай қоятын болсақ бас бармақ токтың бағытын көрсетіп тұр яғни дұрыс ал төрт саусақ былай сағат тіліне қарсы магнит индукия векторының бағыты сағат тіліне қарсы ал келесі екінші сурет ол дөңгелек токтың магнит өрісінің бағыты көрсетіп тұр яғни дөңгелек ток болған кезде Ө, біз оң бұрғы ережесімен анықтаймыз деп айттық дұрыс па яғни yani, бұрғының бағыты ол магнит индукция векторының бағытымен сәйкес келеді яғни yani, бұрғы жоғары қарай қозғалып тұр ғой жоғары қарай қозғалған болса ол бізде магнит индукция векторының бағытын көрсетеді екен ал мынау ә, жасыл түстегі стрелка ол токтың бағытын көрсетеді ә, токтың бағыты ә, ал енді дөңгелек токтың центріндегі магнит индукция векторы келесі өрнекпен анықталады яғни b тең мю нолевой ай бөлінген екі р бұл бізде дөңгелек токтың центріндегі магнит индукция векторы ал енді селеноидтың магнит өрісі келесі өрнекпен анықталады яғни мынау өрнек бізде селеноидтың магнит өрісінің индукциясы ал енді магнит өрісіне біз тогы бар өткішті енгізетін болсақ онда магнит өрісінің әсерінен тогы бар өткізгіш қозғалысқа келеді екен осы магнит өрісінің әсерінен өткізгішке әсер ететін күшті біз ампер күші деп атаймыз яғни мына суретке қарайтын болсаңыздар бізде н және S екі жолақ магнит көрсетілген иә яғни осы екі магниттің айналасында магнит өрісі пайда болады магнит өрісі біз айттық солтүстік полюстен оңтүстік полюске қарай бағытталған болады яғни мынау сары түстегі ол магнит өрісінің бағытын көрсетеді яғни бұл бізде б бі. магнит индукция векторы солай ма яғни осы магниттің айналасында магнит өрісі пайда болады егер де осы магнит өрісіне біз тогы бар өткізішті енгізетін болсақ яғни осы өткіш арқылы ток жүретін болса осы магнит өрісі әсерінен осы өткізгішке әсер ететін күш F күш пайда болады екен осы күшті біз ампер күші деп атаймыз ампер күші яғни ампер күшін біз келесі тәжірибемен анықтайық яғни бізде осындай тізбекті құрастырып Ә, яғни бізде батарея керек болады мынау бізде батарея осы батареяны өткізіш сымдар арқылы кілтпен жалғап мынау бізде кілт ә, одан кейін майндты әкеп қойып осы майниттің ішіне былай өткізгішті орналастыратын болсақ және де кілтті қосатын болсақ мынау өткізгіш яғни мынау ну, сым бізде қозғалысқа келеді яғни мына жерде қарайтын болсақ мынау магнит магниттің екі полисі бар деп айттық иә мынау н және с болатын болса манит өрісінің күш сызықтары былай төменнен жоғары қарай бағытталып тұр иә yeah, н нен ске қарай солтүстік полистен оңтүстік полюске қарай бағытталған болады сонда кілтті қосқан кезде осы өткізгіш арқылы ток жүреді иә yeah? мынау қызыл түстегі ол токтың бағытын көрсетіп тұр яғни токтың бағыты ә, былай қарай бағытталған яғни осы өткізгіш арқылы ток жүрген кезде магнит өрісі тарапынан мына жерде магниттің айналасында магнит өрісі пайда болады ғой осы магнит өрісінің әсерінен тогы бар өткізгішке әсер ететін күш ампер күш деп аталады яғни ампер күші ол тогы бар өткізгішке магнит өрісі тарапынан әсер ететін күшті біз ампер күші деп атаймыз ампер күшінің формуласы келесі өрнекпен анықталады яғни F ампер тең i көбейтілген l көбейтілген б синус альфа бұл жерде I дегеніміз ол ток күші яғни мынау ай дегеніміз ол ток күші ток күші ал л деген не ол өткізгіштің ұзындығы өткізгіштің ұзындығы ал б деген ол магнит индукция векторы иә ал синус альфа деген ол магнит индукция векторы мен токтың арасындағы бұрыш егерде синус альфа 90 градусқа тең болатын болса синустың тоқсан градустағы мәні ол бірге тең иә сонда ампер күші ол максимум мәнге жетеді егерде ә, егерде жүз сексен градус болатын болса онда ампер күшінің мәні нөлге тең болады яғни перпендикуляр болған кезде ғана ампер күшінің мәні максимум болады екен яғни ампер күші дегеніміз не ампер күші дегеніміз ол тогы бар өткізгішке мына суретті қарайық мына суретті қарайтын болсаңыздар бізде магнит иә мынау бізде таға тәріздес магнит иә yeah? осы таға тәріздес магниттің айналасында манит пайда болады егер де осы манит өрісіне біз өткізгішті енгізетін болсақ және кілтті қосатын болсақ кілтті қосқан кезде осы өткізгіш арқылы ток жүреді иә қарай ток жүріп жатыр сонда осы өткізгіш арқылы ток жүрген кезде магнит тарапынан магнит өрісі тарапынан осы тогы бар өткізгішке әсер ететін күшті біз ампер күші деп айттық ампер күші ампер күшінің бағытын Ә, сол қол ережесі бойынша анықтаймыз яғни мына жерге қарайтын болсаңыздар ә, ампер күшінің бағыты көрсетілген яғни ампер күшінің бағытын сол қол ережесі бойынша анықталады яғни сол қолымызды магнит индукция векторының бағыты яғни алақанға кіретіндей етіп орналастыруымыз керек сол қолға магнит индукция векторының бағыты яғни б магнит инукция векторының бағыты сол қолымыздың алақанына кіретіндей етіп орналастыру керек яғни мына суретте қарайтын болсаңыздар б мани инкция векторының бағыты алақанға кіретіндей етіп орналастырылған солай ма ал енді төрт саусақ ол токтың бағытын көрсетеді яғни былай алақанымызды былай қойған кезде сол қолымыз иә сонда б магнит векторы алақанға кіретіндей етіп орналасу керек сол кезде мынау төрт саусақ ол токтың бағытын көрсетеді яғни мынау бізде төрт саусақ мынау төрт саусақ мына жердегі токтың бағытын көрсетеді яғни ток былай қарай бағытталған деген сөз төрт саусақ токтың бағытын көрсетеді ал енді бас бармақ иә үлкен саусақ ол ә, осы өткішке әсер ететін ампер күштің бағытын көрсетеді яғни мына көк түстегі ол бізде ампер күштің бағытын көрсетіп тұр ф яғни бас бармақ ол ампер күштің бағытын көрсетеді яғни мына суретке қарап отырып біз сол қол ережесін пайдаланып ампер күштің бағытын анықтауымызға болады яғни мына суретке қарайық сонда алақанымызды сол қолымызды былай қоямыз сонда манит инюкция векторы алақанға кіретіндей етіп орналасу керек сонда алақанымызға б манит инкция векторы былай алақанға кіру керек былай иә сонда осылай орналастырдық сол кезде төрт саусақ төрт саусақ мынау бізде төрт саусақ ол мынау өткізгіш арқылы өтетін токтың бағытын көрсетеді яғни yani, мынау ай ол токтың бағыты Тоқтың токтың бағытын төрт саусақ көрсетеді яғни төрт саусағымызды бітіп қойған кезде токтың бағытын осылай бағытталған екендігін көрсетеді екен ал бас бармақ бізде әмпер күштің бағытын көрсетеді ампер күшінің бағыты ал енді мына жерде де дәл солай қолымызды яғни сол қолымызды былай қойған кезде магнит индукция векторы алақанға кіретіндей етіп орналасу керек иә сонда мына б алақанға перпендикуляр кіретіндей болу керек дұрыс орналастырдық иә солай былай қойдық яғни маникця вектор алақанға перпендикуляр келді яғни мына жерде төрт саусақ ол токтың бағытын көрсетеді сонда дұрыс па яғни токтың бағыты былай қарай болып тұр бізде ай токтың бағыты былай қарай болып тұр ал енді бас бармақ бізде мынау бас бармақ ол ампер күштің бағытын көрсетеді сонда ампер күштің бағыты былай қарай болып тұр осылай яғни токтың бағыты токтың бағыты мынау төрт саусақтың бағытымен сәйкес келіп тұр ал енді лоренц күшіне тоқталайық яғни лорент күші дегеніміз қозғалыстағы зарядталған бөлшекке магнит өрісі тарапынан әсер ететін күшті лорент күші деп айтамыз лоренц күшінің формуласы келесі өрнекпен анықталады яғни ф лоренц q синус альфа q деген ол заряд заряд ал в деген осы зарядтардың қозғалыс жылдамдығы жылдамдық ал б ол магниттік индукция векторы ал енді лоренц күшінің бағытын біз сол қол ережесімен анықтаймыз сол қол ережесі яғни сол қолымызды қойған кезде б магниттік векторы ол алақанға кіретіндей етіп перпендикуляр орналасу керек ал төрт саусақ зарядтың қозғалыс жылдамдығын көрсетеді ал енді мынау үлкен саусақ ол лоренц күшінің бағытын көрсетеді яғни yani, мына суретке қарайтын болсақ бізде мынау заряд q оң заряд көрсетілген иә q деп қояйық сонда магнит нкция векторының бағыты былай алақанға перпендикуляр күр кіру керек мынау бізде төрт саусақтың бағыты ол жылдамдықтың бағытымен сәйкес келеді в ал мына бас бармақ ол лоренц күшінің бағытын көрсетеді яғни yani, лоренц күшінің бағытын да біз сол қол ережесімен анықтаймыз міне ампер күші мен лоренц күшінің салыстыратын болсақ бізде мына өткізгіш иә мына өткізгіш осы өткізгіш арқылы былай ток жүріп жатыр ай сонда токтың бағыты бізде төрт саусақтың бағытымен сәйкес келу керек ал магнит индукция векторының бағыты былай алақанға перпендикуляр кіру керек сонда былай қойған кезде сол қолымызды мына ә, көк түстегілер ол магнит индукция векторының бағытын көрсетіп тұр иә мына б деген ол магнит индукция векторы сонда олар алақанға былай перпендикуляр кіру керек сонда төрт саусақ төрт саусақтың бағыты мына токтың бағытымен сәйкес келу керек яғни сәйкес келіп тұр сонда бас бармақ бізде мына бас бармақ ампер күштің бағытына сәйкес келеді ампер күшінің бағыты ал енді келесі мына жерге қарайтын болсақ бізде лоренс күшінің бағыты көрсетілген yani, яғни мынау оң заряд оң заряд қозғалып тұр иә в жылдамдықпен сонда алақанды былай қойған кезде магнитк инюкция векторының бағыты алақанға былай кіру керек перпендикуляр яғни мына көк түстегілер ол магнит инкция векторының бағытын көрсетіп тұр иә ал мына төрт саусақтың бағыты төрт саусақтың бағыты зарядтың қозғалыс жылдамдығының бағытымен сәйкес келеді ал мына бас бармақ лоренц күшінің бағытымен сәйкес келеді осылай яғни сол қол ережесімен анықтаймыз ампер күші мен лоренс күшінің бағытын сол қол ережесі бойынша анықтаймыз яғни осы суретке қарап отырып біз ә ампер күшін қалай анықтаймыз Лорен күшін қалай анықтаймыз осын жақсылап үйреніп алайық ал енді параллель токтардың өзара әсерлесуіне тоқталатын болсақ егер де екі өткізгішті біз параллель орналастырып егерде осы өткіштер арқылы ток өтетін болса бірдей бағытта ток жүретін болса онда олар бір біріне тартылады екен яғни yani, бағыттас токтар бір біріне тартылады яғни yani, мына бірінші суретті қарайтын болсақ бірінші суретте екі токтың бағыты бірдей иә бірінші суретте екі токтың бағыты бірдей болып тұр былай екеуі де былай төмен қарай сол кезде олар бір біріне тартылады екен ал егер екінші суретте қарайтын болсақ бұл жерде токтың бағыты қарама қарсы болып тұр иә егер қарама қарсы токтар болатын болса олар бір бірінен тебіледі ал енді заттардың магнит өтімділігіне тоқталайық заттар бір бірімен магниттік қасиеттерімен ерекшеленеді олардың магниттік қасиеттерінің негізгі сипаттамасы магнит өтімділігінде магнит өтімділігін мю әріппен белгілейміз мю ол заттың магнит өрісінің индукциясы вакуумдағы магнит өрісінің индукциясынан неше есе артық екендігін көрсететін физикалық шама магнит өтімділіктің формуласы келесі формамен анықталады яғни мю б бөлінген б нолевой бұл магнит өтімділіктің формуласы яғни бұл жерде б бұ деген ол заттағы өрістің майнит индукциясы ал б нолевой деген вакуумдағы өрістің майнит индукциясы яғни магнит арқылы біз заттардың магниттік қасиетін сипаттаймыз заттар магниттік қасиетіне қарай үш топқа бөлінеді Ферромагнетиктер, парамагнетиктер және диамагнетиктер. Диамагнетиктер дегеніміз сыртқы өріс индукциясына қарама қарсы бағытта бәсең магниттелетін яғни сыртқы магнит өрісін бәсеңдететін заттар мысалы күмістің қорғасынның кварц және көптеген газдардың диамагнит қасиеттері бар диамагнетиктердің магнит өтімділігі мю бірден кішкентай болады ал енді парамагнитиктер парамагнитиктер дегеніміз сыртқы өріс индукциясы бағытында бәсең магниттелетін заттар бәсең магниттеледі парамагниттердің магнит өтімділігі бірден үлкен болады m үлкен бірден яғни мынау мына жердегі мю дегеніміз ол магнит өтімділік яғни парамагниттердің манит өтімділігі бірден сәл үлкен болады мысалы платинаның магнит өтімділігі осыған тең парамагниттерге алюминий платина азот вольфрам деген сияқты заттар жатады алюминий платина олар парамагнитиктерге жатады келесі олар ферромагнитиктер феромагнитиктер дегеніміз магнит өтімділігі өте үлкен заттар яғни магнит өтімділігі мю бірден өте үлкен болатын заттар мю бірден үлкен әрбір ферромагнитиктің кюри температурасы деп аталатын белгілі бір температурасы болады осы температурадан жоғары температурада феромагниттік қасиеттері жойылып зат парамагниттікке айналады ә, ал енді электромагниттік индукция құбылысына тоқталатын болсақ электромагниттік индукция дегеніміз ол ә, тұйық контурда уақыт бойынша өзгеретін магнит ағыны қиып өткен кезде контурдағы токтың пайда болуы электромагниттік индукция құбылысын фарадей анықтаған болатын яғни бізде мынау ә, тұрақты магнит тұрақты магнит егер де осы тұрақты магнитті біз мынау катушкаға енгізетін болсақ онда ә, уақыт бойынша магнит ағыны өзгереді иә осы контурды қиып өтетін магнит ағыны өзгереді яғни осы контурды қиып өтетін магнит ағыны өзгерген кезде контурда ток пайда болады осы құбылысты біз электромагниттік индукция құбылысы деп айтамыз электромагниттік индукция құбылысын ә, түсіндіру үшін біз катушкаға галванометрді жалғауымыз керек яғни бізде мынау катушка сары түстегі ол катушка деп аталады иә мынау катушка иә осы катушкаға біз өткіштер арқылы былай галванометрді жалғайтын болсақ мынау бізде галванометр яғни галванометр деген өте кіші болатын токтарды анықтайды егер де осы катушкаға біз тұрақты магнитті былай енгізетін болсақ яғни мынау бізде тұрақты магнит иә тұрақты магнитті енгізген кезде немесе шығарған кезде мынау енгізетін болсақ былай қарай яғни былай қарай катушкаға енгізетін болсақ немесе шығаратын болсақ онда галонометрдің ауытқығанын көруіміз мүмкін яғни бұл ә, электромагнит индукция құбылысы деп аталады яғни осы контурда пайда болатын токты біз индукциялық ток деп айтамыз индукциялық ток индукциялық токтың бағытын ә, ленц ережесімен анықталады келесі қарастыратын шама магнит манит ағыны дегеніміз S контурды қиып өтетін күш сызықтарының саны Майын ағынының формуласы F BS с косинус альфа формуласымен анықталады бұл жерде мына суретке қарайтын болсаңыздар S дегеніміз осы контурдың ауданы ал енді осы контурға біз нормаль тұрғызатын болсақ мынау N контурға тұрғызылған нормаль және де осы нормаль мен манит инукция векторы арасындағы бұрыш мынау альфа Но альфа дегенім сол манит инкция векторы мен нормаль арасындағы бұрыш тағы да манит тағының келесі формасы бар яғни манит тағыны. магнит тағының келесі формасы F-тен L көбейтілген ай бұл жерде L дегеніміз ол индуктивтілік i ток күші яғни манит тағыны токтың шамасына тура пропорционал манит тағының өлшем бірлігі вебер вебер f тең ай осы бүгінгі сіздермен қарастырған тақырып магнит өрісі магнит өрісін сипаттайтын шамалар ампер күші лорент күшімен таныстық келесі жолы қандай тақырып бойынша видео шығарғанды қалайсыз мынау комментарияға жазып қалдырсаңыз болады келесі жолы міндетті түрде сол тақырып бойынша видео шығаратын боламыз